оқытушысы, өзі педагог, өзі техник, өзі технолог, өзі психолог болу керек. Бала толыққан жылы келеді. Қосымша білім беруді дамыту. Бұл қосымша білім беруді дамыту жалпы білімді және тәрбиені дамытумен қатар жүретін сала. Бұл тамыз секциясы отырысы қосымша білім беру педагогтары, оның ішінде бүгін оқушылар үйлеріне арналған. Бұл жерде оқушылар үйлерінің директорлары, әдіскерлері және үйірме жетекшілері қатысып жатыр. Биылғы біздің тақырыбымыз қосымша білім беру әлеуеті, балаларды дамыту, оқыту және тәрбиелеу. Жалпы биылғы біздің ерекшелігіміз жалпы қосымша білім берудің модульдарын өзгерте отырып жетістікке жету. Яғни үйірме жетекшілері, үйірме мүшелерінің тек қана уақытын мазмұнды ұйымдастыру және бос уақытын ұйымдастырумен ғана шектелмей, кәдімгі сапалы тұлға тәрбиелеу. Яғни балаларға жақсы кәсіби бағдар беру. Биылғы үйірме жұмыстары, секция отырысындағы үйірме жұмыстарындағы нақты ерекшеліктер, бұлар барлық қосымша білім беру үйірмесіндегі сабақтардың өзара сабақтастығы және жалпы үйірме сабақтарын интеграциялау арқылы жетістіктерге жету. Қазір біздің көптеген үйірме жетекшілері, қосымша білім беру ұйымдарының директорлары өздерінің жұмыстарын ұсынды және бұл жақсы нәтиже береді деген ойдамын.